Смотрите прямо в камеру. Улыбнитесь. Улыбнитесь. Бұларды қайтып білемін? Улыбнитесь. Түсім жоқ қой, қайтып білемін енді. Улыбнитесь. Улыбнитесь. Е, күлсеңші. Күліп жатырмын ғой, мына Серік. А, да. Улыбнитесь. Улыбнитесь. Өстіп қабылдамайды неге? Поверните голову направо и обратно. Қайтадан. Улыбнитесь. Улыбнитесь. Поместите. Улыбнитесь. Ноябрь айы болмайды ғой. Кім айтты оны саған? Ата ғой және. Сонда 10 жаста болып қаласың деді ме саған? Ноябрь айы болмаса, 10 жаста қалып қаласың, е? Ә, енді қайттық. Тұр, бері кел, тұр, ырбыңдамай. Дұрыстап айтшы маған, неме деп айтты атаң? Заң бойынша. Неме бойынша? Заң бойынша ноябрь айы болмайды. Оны алдында ол декабрь болып кетеді деп. Кім заң шығарыпты? Білмеймін, бірақ сол айтты. Президент шығарып па, әлде кім шығарыпты? Әкімдер шығарып па? Білмеймін. Енді қайттық енді. Енді октябрьде тойлай саламыз енді. Енді сен 10-ға толып кеттің деген сөз онда уже. Болды уже, келесі жылы октябрьде тойлаймыз. Сөйтейік. Осы жылды бітіріп, мен туған күнім 10-ға толамын, содан кейін келесі жылы қазанның 12-сіне болсын. Сөйтейік қой. Точно. Енді жылама енді, неме дөйділер жылап отырсың? Түсінсің ғой, мен ренжітіп. Мен не істеп ренжідім саған? Мен емес қой ноябрьде алып тастаған.